Ежелгі грек патшасының сұмдық жазасы. Бұл жаза мыспұқа немесе фаларист бұқасы деп аталған. Біздің заманымызға дейін 6-шы ғасырда ежелгі грек елінің патшасы Акраганта фаларист жазаға тартылғандарды өзінің сүйікті құралы мыстан жасалған бұқаға салып, тірілеп пісіріп жазалаған. Мыстан жасалған бұқаның төбесінде адамды ішіне кіргізетін арнайы есігі және бас жағында ішіндегі қорқынышты дауыстарды естіртіп шығаратын арнайы труба орнатылған. Ол трубадан бұқа ішінде қиналып айқайлаған адамның дауысы кәдімгі бұқаның дауысына ұқсап шығатын болған. Бұл бұқаны патшаның бұйрығы бойынша мыс шебері Афин Перилай жасап шығарған. Жасаған өнерін патшаға таныстыру барысында патша мыс шеберіне ішіне кіріп, дауыстың қалай шығатынын көрсеттеп, сыртынан құлыптап, астына от жағуға бұйрық береді. Сөйтіп мыс шебері өзі жасаған бұқаның алғашқы құрбанына айналады. Бұл жазалау құралы патшаға ұнап қалғаны соншалық, ол қолына түскен жауларды, жолын кеспек болған адамдарды, тіпті өзіне ұнамайтындардың барлығын осы бұқаның ішіне салып жазалап, орын алған көріністен ләззат алатын болған. Патшалығының соңына қарай патшалықты құлатқан халық патшаның өзін сол бұқаға қамап, қинап өлтірген деседі. Және патша сол бұқаның соңғы құрбаны болып, жергілікті жұрт бұқаны 554 жылы теңізге тастаған. Бұдан да бөлек қызықты деректерді жіберіп алмау үшін парақшаға тіркелуді ұмытпа.